төрт балықты 2-2-ден өлшеу. Сәлеметсіздер ме құрметті оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асипов Амангелді Құмарлы. Мен математикалық сауаттылықтан ең үздік тәсілдер айдарымен берілетін бейнероликтер сериясын жалғастырамын. Сонымен төрт балықты 2-2-ден өлшеу. Есептің шарты: төрт балықты 2-2-ден өлшегенде массалар 4 кг, 6 кг, 7 кг, 8 кг, 9 кг және 11 кг болды. Барлық балықтың массасы неше килограмм? Шешуі: төрт балықтың массаларын сәйкесінше x, y, z және t деп алайық. Біріншісінің массасы x, екіншісінің массасы y, үшінші балықтың массасы z, төртінші балықтың массасы t деп алайық. Төрт балықтан 6 жұп құруға болады. Олардың массалары сәйкесінше 4, 6, 7, 8, 9 және 11 килограммға тең. Біз есептің шартын пайдаланып, 4 айнымалысы бар 6 теңдеуден тұратын сызықтық теңдеулер жүйесін алдық. Осы теңдеулер жүйесінен алмастыру тәсілін қолдана отырып, x, y, z және t-ның мәндерін табуға болады. Бірақ біз алмастыру тәсілін қолданатын болсақ, онда көп уақыт жоғалтамыз. Ал ұлттық бірыңғай тестілеу сияқты тест форматында өткізілетін емтихандарда сұрақтың дұрыс жауабын таба білумен қатар уақыт үнемдеу үлкен маңызға ие. Сондықтан біз бұл есепті шешудің оңай жолын іздестіреміз. Сіз қалай ойлайсыз? Дәл таптыңыз. Қосу тәсілін қолданамыз. Жүйедегі 6 теңдеуді мүшелеп қосамыз, яғни сол жақтары мен сол жақтарын, оң жақтары мен оң жақтарын қосамыз. Сонда байқап отырсаңыздар, жүйедегі теңдеулердің сол жақтарында x, y, z және t айнымалылары дәл 3 ретте кездеседі. Ортақ көбейткіш 3-ті жақшаның сыртына шығарып жібереміз, ал оң жағында 45 шығады. Берілген 6 санның қосындысы 45 болады, оны тексеру қиын емес. Сонымен біз 3 көбейтілген жақшаның ішінде x плюс y плюс z плюс t тең 45 деген теңдеу аламыз. Бұдан x қосу y қосу z қосу t-ны табу қиын емес, 45-ті 3-ке бөле қоямыз. Сөйтіп біз барлық балықтың массасын табамыз. Сонымен x плюс y плюс z плюс t 15-ке тең болады. Есептің жауабы 15 килограмм. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта ұлттық бірыңғай тестілеуде математика мен математикалық сауаттылықта жиі кездесетін есептердің бір түрін шығардық. Ешқандай қиындығы жоқ екен. Есептің шартын пайдаланып теңдеулер жүйесін құрамыз. Әрі қарай әдетте жиі қолданылатын алмастыру тәсілін емес, қосу тәсілін қолдана отырып, біз есептің жауабын бірден аламыз. Бұл жерде әрбір балықтың жеке-жеке массасын сұрап тұрған жоқ. Әрине, алмастыру тәсілін қолданып, әрбір балықтың массасын жеке-жеке табуға болар еді. Бірақ уақыт жоғалтамыз. Уақыт жоғалтпас үшін біз қосу тәсілін қолданып, төрт балықтың массаларының қосындысын тауып алдық. Сіздерге барлығы түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер бейнеролик пайдалы болса, лайк қойыңыздар, репост жасауды ұмытпаңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтан материалдарды талдап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.